Бүгін Алматы облысы Тамғалы тас шатқалындағы Жартасты қала астанасына қалаңында ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше мемлекеттердің бірлескен оқу-жаттығуы басталды. Жиынға Ресей, Беларусь, Қырғыз Республикасы, Тәжікстан және Қазақстан мемлекеттерінің төтенше жағдайлар министрліктерінің жедел топтары мен құтқару бөлімшелері қатысты. Жаттығуда ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше мемлекеттердің құтқару бөлімшелері химиялық қауіпті нысандардағы төтенше жағдайды жоюда тәжірибеде пысықтады. Бұл қатысушы әр мемлекетке үлкен жауапкершілік жүктейді, дейді мамандар.